2 тенге осы қалашықтан табылған кезде Алматы 1 тенгелердің яғни бойында Алматы деген жазулар болғандығын дәлелдейді. Яғни Алматы орта ғасырлардағы Алматының атауы болып табылады. Ғалымдар арасында әртүрлі пікірлер болды. Біреулер бұл Алматы емес, бұл Алмалық қаласы деді, екеуін шатастырып отыр деп жазған ғалымдар да болды. Алматы құлдырап кетеме деген қауіп тұрды. 1998 жылы Алматы ерекше статусқа ие болды атаққа. Еліміздегі ең ірі мегаполис, ғылым мен білім, мәдениет, өнер және тарих ордасы. Бұл тәуелсіздіктің алтын бесігі Алматы қаласы. Шаһардың шежіресін шолып өту үшін қалалық тарихи өлкетану музейінің табалдырығын аттадық. Еліміздің һәм мәдени қаржы орталығы болып табылатын Алматы қаласының тарихын алған бұл музей 2002 жылы құрылған болатын. 2002 жылға дейін Алматы музейі Достық Жамбыл көшелерінің бойында орналасты. 2016 жылы Алматы қаласының 1 жылдығын тойлау, тәуелсіздігіміздің 25 жылдығын тойлау барысында Алматы музейінің жаңа экспозициясы жасақталып, осы ғимаратқа көшкен болатын. Бұл ғимарат 1892 жылы құрылған болатын. Бұл ғимараттың сәулетшісі танымал Верныйлық сәулетші Поль Леонель Гурде болып табылады. Сол кісінің жобасымен салынған және де бұл ғимараттың сәулетшісі Поль Леонель Гурде, ол кісі 1875 жылы осы Жетісу облысына жолдама ұтылған болатын. Осы жақта жұмыс қарапайым сызушы мамандығынан басталған. Және де 1882-1903 жылдар аралығында осы жақта кәдімгі архитектор маман иесі болып табылды. Сонымен қатар, айтып кеткендей, Алматы музейінің қорында 35 мың және 40 мыңға жуық жәдігерлер сақталған. Оның қатарында бейнелеу өнері, археология, нумизматика, фото, сурет құжаттары, алдарыңызда көріп тұрғандарыңыздай, Жетісу этнографиясы, сонымен қатар әр түрлі дәуірлерде мәдениеттерге тиесілі осы Алматыда тұрған танымал тұлғалардың заттары орналасқан. Алматы Тянь-Шань тауларының солтүстігінде, Іле Алатауының баурайында, Қазақстанның оңтүстік шығысында орналасқан қала. Кей деректерде біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырларда бұл маңды сақтар, кейіннен үйсіндер мекендегені туралы деректер бар. Рас, сақ дәуірінде Алматы сақтардың, кейіннен үйсіндердің тұрғылықты жері болған. Осы кезеңнен көптеген қорғандар мен қоныстар орындары қалған. Ал 10-14 ғасырларда үлкен Алматы аумағындағы қалалар Ұлы Жібек жолы бойындағы сауда байланысына ілінді. Темір дәуірінде бұл жер сақ тайпаларының мекені болған. Бұл жерде үлкен сақ бірлестігінің орталығы болған археологиялық зерттеулер көрсетіп отыр. Мысалы біздің Алматының бірнеше жерлерінде сақтарға тиесілі үлкен қорымдар, қорғандар белгілі. Мысалы, солардың ішінде ең қазіргі кезге жақсы сақталған ең үлкен қорым мына Бурылдай сақ қорымдары. Биіктігі 5-6 метр құрайтын, аумағы бірнеше ондаған метр құрайтын үлкен қорымдар сақталды. Қазірдің өзінде 40-тан астам қорым әлі сақталған. Бұл өлке түріктердің бір киелі өлкесі болды. Заманында ол Ұлы Түрік қағанатының бір құрамдас бөлігі болды. Кейін одан құрылған Батыс Түрік қағанатының бір маңызды бөлігі болды. Түргештер бұл жерде мекен етті, кейін қарлықтар мекен етті. Қарахан мемлекетінің бір құрамдас бөлігі болды. Соның ескерткіштерінің бәрі осы Алматы аумағында табылып жатыр, бәріміз белгілі. Ұлы Жібек жолының ыдырауына байланысты қала өмірі деградацияға ұшырады.
Бул кезең Алматы мен жалпы Қазақстанның тарихына әсер еткен саяси үрдістерге толы болды. Мұнда маңызды этносаяси процестер, жетісу мәдениетінің қалыптасуы жүрді. Алматы аумағына қатысты бар аудандарда Қазақ мемлекеттігінің құрылуы басталды. Бұл жер жоңғар шапқыншылығы мен өз тәуелсіздігі үшін күрескен қазақ батырларының оқиғасына бай. Ал енді бір неше мың жылдар бұрын онда Алмал деген жер болған екен. Содан кейін 13-ші ғасырда анау Шыңғыс ханның әскері жаулап алған кезде сол шағын қаланың күлталқаны шығып, бытшыты шығып, құрып кетіп қала жаздаған. Кейін бірте-бірте құрылады ғой. Енді тарих оның өте. Алматының тарихы өте күрделі. Кейбір әсіресе мына орта ғасырдағы 15-ші, 16-ші, 17-ші, 18-ші ғасырда мына археологтар біледі оны зерттегенде осы Алматының қала ретінде бұл мекен қирап қалған. Себебі оны айтады, оны білесіздер, оқысаңыздар білесіздер, Алматы тарихының екі томдығы бар. Сонда бүкіл тарих, қаланың тарихы толығымен жазылған. Сондықтан O кезде енді Алматы деген кішкене ғана қоныс болған енді ауыл сияқты. Ол туралы атақты ғалым, тарихшы, этнограф Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде бар ондай түсінік, ондай деректер бар. Шоқан Уәлиханов 1866 жылы Верныйда болған сапарында айтылып жазылып жүргендей, Верный қаласы тақыр жерде пайда болмаған. Ол бұрыннан орныққан қазақ ауылының, қазақ елді мекенінің жанынан құрылған. Верный қаласының өзегі нақ сол елді мекеннің кіндігіне байланған деп айтып кеткен. Қазіргі күні біз осы Алматы қаласының аумағында сол Моңғол дәуіріне тиесілі Алматы қаласының қаласына жататын бірнеше көмбелер табылды. Ең алғашқы бәрімізге белгілі көмбе ол 1979 жылы мынау шекарашылар аумағында табылған көмбе. Сол көмбеде Алматы деген аты жазылған. Алматының орта ғасырлық қала болғандығы туралы дәйекті деректер көп. Алтын Орда дәуіріне тиесілі 13-ші ғасырдың соңында, нақтырақ айтсақ 1171-79 жылдары Мәуереннахрды билеуші Масұтбектің реформасы жүріп, шағатайлар Алматының өз ақша сарайынан тиындар жасап шығара бастайды. 1979 жылы Алматы қаласының Ленин даңғылы бойындағы шекара училищесінің маңайынан табылған таңбалы дирхамдар көкейдегі дүдәмалдың бәрін жоққа шығарды. Алдарыңызда тұрған 1287-1288 жылдары соғылған теңгелер, бұл теңгелер Моңғол шапқыншылығы кезінде осы білетіндей тарихқа үңіліп қарасақ, Шыңғысхан өзінің ұлдарына бірнеше ұлыстарды бөліп берген болатын Қазақстан жері. Сол Шағатай ұлысы, осы Жетісу жері Шағатай ұлысына тиесілі болған. Сол Шағатай ұлысы кезінде Масұтбек деген хан басқан болатын. Сол ханның кезінде осындай ақша реформалары жүргізген болатын. Бұл ақша реформа сол 1287-88 жылдарға тиесілі. Бұл аталған теңгелер 1979 жылы Алматының Алматы бір қалашығында, яғни қазір кезде Шекара Академиясы орналасқан, сол жерде табылған болатын. Бұны зерттеген әйгілі нумизмат ғалым, Настиш деген ғалым болып табылады. Яғни екі теңге осы қалашықтан табылған кезде Алматы бір теңгелердің, яғни бойында Алматы деген жазулар болғандығын дәлелдейді. Яғни Алматы орта ғасырлардағы Алматының атауы болып табылады. Мына жерде сол көрсетілгенде Дабос. Иә, Алматы, иә, Алматы, яғни Балат Алматы, яғни Балат деген араб тіліне аударғанда қала Алматы, орта ғасырда Алматының атауы болып табылады. Алматының бақытына орай бұл теңгелер сол кезде Қазақ астанасында тұрған, кейін Ресейге кетіп қалған Владимир Настич атты ғажайып археология маманының қолына түсті. Настич араб тілінің де мықты маманытын. Тыйындағы Алмату деген жазудың арабшадан түркі тілінің заңдылығына сәйкес оқығанда жалғаудың өзгеріске түсіп Алматы болатынын да алғаш бізге Настич түсіндірді. Бұл қазақ тарихы ғылымдарындағы сенсация еді. Яғни 13-ші ғасырдың өзінде қала Алматы деп аталған.
Onlar arasında her türlü fikirler oldu. Birileri bu Almaty emes, bu Almalık kalası dedi, ekeuün çatastırıp otur deyip yazgan kalımdar da oldu. Al negizinde Almaty turalı jalgız osı tabılgan tenge gana emes, onu orta asırlık başka da tarihi yazbalar da aytıladı. Mısalı Almaty kalası turalı ataktı Zahireddin Babur yazgan özünün Baburnama şağırmasında. Sonmen qatar Almaty qalası bolganı turalı belgili orta asırlık tarihşi Muhammed Haydar Dulat, Muhammed Haydar Dulati deymiz bizde, sol yazgan osı orta asırlarda osı yerde osı Ленин boyunda Almaty degen qala bolgan yazıldı. Ökünçke oray mınaw 13-14-13-ci asırın soğunda 14-ci asırının sırdağı mınaw Şağatay xandanın arasındağı taht talası osı öñirde bükül qalalıq mädeniyet quldıratıp jiberdi. Sonmen birge Almaty qalası da özünün qalalıq mänin joğaltıp qala retinde ömür sürüwin toqtatqan körinedi. Алайда қала ретінде өмір сүруін тоқтатқанмен бұл жерде әрине адамдар мекен етті бұл жерде. Бұл жер түрік тайпаларының кейін қазақ тайпаларының атақонысы болды. Қаланың жаңа тарихы Ресей үкіметінің 1854 жылы Верный әскери бекінісін құруымен байланысты. 1855 жылдың ортасынан бастап бекініске орыс қоныс аударушылары келе бастады. Олардың келуімен Верный қарқынды дами түсті. 1865 жылы 11 сәуірде Верный бекінісінің атауы өзгертіліп Алматинск қаласы болды. Алайда дәл осы жылы дала комиссиясының шешімімен бұл атау өзгертіліп Верный қаласы болып ауысты. Қала атауын алған Верный Вернинск уезі мен Жетісу ауданының орталығы болды. Бұл 19 ғасырдың соңында bu жерде қазақтар көп тұрды дедім мен. Көп тұрмаса да 5-7% пайыз дейді ғой қаланың. Себебі бұл әскери бекініс болған соң көбінесе қазақтар тұрды, орыстар және украин басқа не келген адамдар тұрған. Ал қазақтар көбінесе немен айналысты? Саудамен айналысты, қол өнерімен айналысты. Қол өнершілер өте көп болды бұл жерде. Және де 1900 білесіздер Орынборда бірінші қазақтар съезі өтті де, ол Алаш партиясының съезі. Соған қатысқан осы Жетісудан барған қазақтар болды. Алматы алманың отаны саналады. 1921 жылы Верный атауы Алматы деп өзгерту туралы шешім қабылданды. 5 жыл өткен соң қалада Түркістан Сібір темір жолы салынатын болды. 1921 жылы Верный қаласы өзін ежелгі аты Алматы деп қайтадан аталды. Сол үлкен тарихи кезен болды. Ал 1927 жылы 6-шы бүкіл қазақстандық съез, кеңестер съезі біздің еліміздің астанасын Қызыл Ордадан Алматыға көшірілсін деген шешім қабылдады. Сол ал сол жылдары 20-шы жылдардың соңында үлкен темір жол салынды білесіздер, магистраль Түрксіб Сібір Түрксіб дейді, Түркістан Сібір темір жолы. Сол Түркістан Сібір темір жолы аяқталған соң құрылысы 1930 жылы 1 мамырда астанамыз Қызылордадан Алматыға көшті. Дәл сол темір жолмен, дәл біз осы отырған ғимаратта, бұл ескі ғимарат 130 жыл болды біздің ғимаратымызға. Алғашқы Сәкен Сейфуллин тағы да басқа үлкен атақты осы Қазақстан үкіметін басқарған адамдар осы жерге көшіп келді. Алматы қаласының 1000 жылдық тарихымен танысқысы келген қонақ үшін қаланы шарлаудың керегі жоқ. Бір ғана музейден шаһардың қола дәуірінен қазіргі кезіне дейінгі өмірімен танысуға болады. 40 мыңнан аса жәдігері бар Алматының тарихын айшықтайтын мұражай осы. Алатаудың ағаштарымен әрленген бұл ғимараттың қабырғасы 19-шы ғасырдың соңында қаланған. 2016 жылдан бастап Алматы музейінің экспозициясы қайта жасақталып, осы ғимаратқа көшті.
Бұл ғимаратта бұрындары верный балалар үйі орналасты, немесе бөбектер үйі деп айтамыз. 1879 жылы верный бөбектер үйін осы верный бөбектер комитеті құрған болатын. Ал 1893 жылы 1 тамызда сол қала думасы осы бөбектер үйін салу үшін 12 усадьбалық орын, яғни 2 орам орын берген болатын. Және де 1929 жылдан кейін бастап бұл жерде қазақ кісілерінің ғимараты, кейіннен медицина мекемесі, бірінші клиника мекемесі, кейіннен осы медициналық колледж, сосын Алматы музейі орын тепкен болатын осы жақта. 1966-71 жылдар аралығында қалада 1400 шаршы метр мемлекеттік және кооперативтік құрылыс тұрағы тапсырылған. Жыл сайын қалада 300 мың шаршы метр баспана салынды. Құрылыс барысында жер сілкінісіне төзімді көп қабатты үйлер салу ұйғарылған. Бұрынғы Верный қаласының тарихи жоспарланған жүйесі 1968 жылы қабылданған Алматы қаласының бас жоспарында негізделген. 1997 жылы Алматыдан біз көшіп кеткенде Алматы құлдырап кетемін деген қауіп тұрды. Өйткені Астана кезінде ол дамытылды ғой. Енді сейсмикалық зона аймақ, я жер сілкінісі қатты болып кетуі деген қауіптенді ғой. Ол енді Астана бола алмайды деген сияқты бірнеше себептер әлгі сол алға тартылды ғой сол кезде. Бірақ ол біз көшіп кеткен 97 жылда Алматыда 1 миллионға жуық қана халық болса, қазір 2 миллионға жетіп қалды ғой. Ал тіркелмеген халықты есептесек 2,5 миллионға жеткен дейді. Қала деген тіптен өсіп кетті. Иә. Қала маңындағы үлкен елді мекендердің өзі қалашыққа айналып кетті. Сол кезде енді қазір әртүрлі уәждер айтылады ғой. Сол кездегі үкіметіміз бен президентіміз Алматының құлдырап кетпеуіне тағы да сол өздерінің ықпалын тигізді. Алматыны дамыту туралы заң қабылданды, жарлық шығарылды. Алматыда әсіресе мынау ғылым білім ошақтары осы күнге дейін дамиды. Мысалы Қазақ мемлекеттік әл-фараби атындағы университет, ол біздің еліміздегі ең беткестер мықты біздің жастарымыз білім алатын мекен. Тәуелсіз Қазақстанның қалыптасу жолындағы маңызды оқиғалар Алматымен тығыз байланысты. Мұнда ел үшін маңызды шешімдер қабылданды. Мемлекеттік егемендік туралы декларация, конституция, мемлекеттік рәміздер бекітілді. Қарулы күштер мен ұлттық валюта жасалды. 1998 жылы Алматы ерекше статусқа ие болды, атаққа ол республикалық маңызы бар деген алғашқы қаланың қала осы Алматы қаласы болды. Қазіргі бұл енді үлкен мегаполис, 2 миллиондай тұрғыны бар. Ел үлкен, бүкіл дүние, Орта Азияда да белгілі қала, үлкен мегаполис, ең ірі мегаполис деп айтуға болады. Қаржы, мәдени, экономикалық, оқу орталығы, мәдени орталығы болып отыр. 20-дан аса театр бар, 20-дан аса музей бар, 40-дан аса колледждер бар, 40-дан аса жоғарғы оқу орындары бар, 200-дей орта мектептері бар. Тәуелсіздіктің 30 жыл ішінде Алматы Орталық Азиядағы дамыған мегаполистердің біріне айналды. Мұнда жоғары сұраныс, нарық бар. 2035 жылға қарай болжам бойынша Алматының халқы 2 миллион 800 мыңға жуықтауы мүмкін. Жалпы егемендік алған жылдардан бері қаланың бірнеше даму кезеңдері болды. Және олардың әрқайсысы өзіндік көрсеткіштермен ерекшеленеді. Тәуелсіздік алғалы бері мегаполис аумағы 19-дан 70 мың гектарға дейін 3 есе өсті. Халық саны 2 есе артты. Осы уақыт ішінде 1000 шақырымға жуық жаңа көшелер пайда болды. Инфрақұрылымдық желілердің саны 30-ға өсті. Тірліктің тынысы 90 тарау 80 сала десек, соның бәрінде серпін бар. Қорыта айтқанда, Қазақтың ең көне һәм көрікті шаһарының бірі және алтын қазығы Алматы қаласы.